Құм терапиясының ағымдағы емдеу жолы сіздің 38 градус температурада сіздің ағзаңызға тері арқылы жылулығы өтуменен емдейді. Құрметті демалушылар, оның пайдасы: бұл негізі сухое тепло, құрғақ жылулықпенен буындарды емдейді. Артрит, артроз, подагра, ревматоидный артрит. Бұның негізгі пайдасы жылылығымен емдейді буын ауруларын. Бұл ешбір санаторияда жоқ, тек бізде, Аян санаториясында бар. Сосын, құрметті демалушылар, бұл құм терапиясын негізі дәрігердің нұсқауы бойынша алынады. Болмайтын аурулар, например, стенті барлар, аллергия, сосын кардиостимулятор бар адамдарға, пациенттерге болмайды.